таразда көп қой енді қазір шығып жатқан инвесторлар, кәсіпкерлер де көп. Неге солар алмайды? Неге сол алмайды деймін да? Сені шығарған соқтан өзің көп қой. Мен сен өзің неге соны қолға алмайсың? Мысалға мен де шығарғым келеді да соны. Жоқ, неге алмайды деп отырғаннан гөрі сен өзің мысалға білмеймін, жаңағыда байлардың кабинетіне кіріп па, сен де кішкене мен шығып жатырмын ғой. кімдерді алып алсаң болады ғой, Ермұхамед Мәуленге барып айтсаң болады. Ереке, давай бірігейік. Мынау Тараз бәріміздің де бір подкастта отырып бір әңгімесін. Елдос Ахметов бар, енді сөздері жүретін шығар. Сол кісілермен бір шай ішіп, бір шайға шақырып. Осы уақытқа дейін айтса осылар айтатын еді ғой енді. Енді айтуға қаншама қолдар өздері шығарған. Жоқ, сен неге инициатива танытып сол жерде неге екеуін мысалға енді қазіргі футболдың айналасында жүрген сөздері өткір сол екі кісі ғой, енді Тараздікін айтып жатырмын да, именно. Сол екі кісіні сен шайға шақырып, мысалға Елеке екеуміз, үшеуміз или бірге барайық, міне мысалға осындай деген мен спискім бар, Тараздан шыққан олигархтардың міне список көп емес шығар, өзі де бір 10 шақты бар шығар. Соларға аралап осы Таразымызды бір жарнамалайық, бір өтініш айтайық. Мынау обал қаншама футболшылар шықты, Қазақстан ұлттық құрамаға қаншама футболшыларымызды беріп отқан Таразды бір көтерсін деген. Өзің инициатива танытсаң болады ғой. Жоқ, негізі жақсы нәрсе айтып отырсың, бірақ просто осы уақытқа дейін де отыр. Ол кісілер менің алдымда подкастта қаншама отырды. Осы нәрседен жоқ, оларға бару керек та, просто бару керек. Қолға алуға болар еді ғой деймін да, мысалы, например. Мысалға мен ойлаймын, Дидар Сыдықбек егер сондай жаңағы қысым не болмағанда, менің ойымша Дидар Сыдықбек солай жасайтын ойы болған шығар. Ол өзі жасамаса да барып жаңағыдай Тараздан шыққан бай бағландарға барып айтып, міне бізге Таразға кішкене көмек. Не тұрады оларға? Енді іштегі былықты білет, былықты көргеннен кейін, андай ұтылып жатқаннан кейін, может, не істегісі келмейді. Енді әркімнің ойын білмеймін да. Алдағы уақытта көреміз. Негізі көп ол қозғай берсек, ол уақыт тығыз негізі. Құдай қаласа, келесі жылға Құдай қаласа бір жақсы бір инвестор табылып, премьер-лигада көріп қалармыз онда, Құдай қаласа.